Қазір шақырда жылу магистральдарын ауыстыру бойынша ауқымда жұмыстар жүргізілуде. Енді заңды сауал туындайды. Мердігерлер осы жұмыстарды уақытында бітіреді ме деген. Иә, жаз мезгілі болса, бел ортасынан асып кетті. Күз ауа қылышын сүйретіп қыста келеді. Бір сөзбен айтқанда, биылғы жылыту маусымына дайындық барысы облыс әкімдігіндегі штаб отырысында талқыланды. Әріптесім Шерхан Мұратбекұлының дайындаған бейне материалына кезек берсек. Жылыту маусымын дайындау және өту барысын қадағалау жөніндегі облыстық штаб жұмыс істейді. Штаб отырысы 5 рет өткізілді. Оның ішінде Шу, Тұрар Рысқұлов, Талас аудандарында көшпелі штаб ұйымдастырылған. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Қаратбек Мәдібек баян етті. Дебиторлық қарыздарынан 4 есеге асып, 2,8 миллиард теңгеге жетуіне байланысты Таразэнерго орталық компаниясына оңалту рәсімі жүргізілуде. Сот шешімі бойынша қалыптасқан берешектер сотпен бекітілген төлеу кестесіне сәйкес 5 жыл төленетін болады. Өңір бойынша 9 жылу энергетика кешендері және 593 автономды қазандықтар бар. Дайындық шараларына жалпы 15,3 миллиард теңге қаралды. Оның ішінде инвестициялық бағдарлама бойынша 3,9 миллиард теңге. Тарифтік смета есебінен 525,2 миллион теңге. Бюджет есебінен 10,9 миллиард теңге бөлінген. Тұрғындарды тұрақты жылумен қамтамасыз ету үшін құрылыс жөндеу жұмыстарын қысқа мерзімде аяқтау қажет. Мердігерлердің жұмыс жоспарына аса назар аударған жөн. Қанпек Қашбекұлы аудандар мен Тараз қаласымен бірігіп осының бәрін қолға алыңыздар. Бюджет есебінен салынатын жылу желілерінің ішінде Тараз қаласындағы М1 жылу магистралының 4,6 шақырымы, Қаратау қаласындағы 4,3 шақырым жылу желілері және Жаңатас қаласындағы 700 метр жылу желісі бар. Кәсіпорындардың өз қаражаты есебінен 7 шақырым жылу желілерде ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Денсаулық сақтау басқармасына қарасты 300 денсаулық сақтау мекемесі бойынша біз жылыту маусымына дайындықтар жүргізіп жатырмыз. Бізде орталықтандырған жылумен 32 мекеме, газбен 233 мекеме, қатты отынмен 126 мекеме және дизельдік отынмен Ұрқұм ауданында бір мекеме жылыту маусымына дайындық жұмысы нәтижесінде жыл соңында жылу желілердің тозу деңгейі 55%-дан 54%-ға дейін төмендейді. Алдағы жылыту маусымына орай елді мекендерді тұрғындарға қажетті көмірдің көлемі 144,8 мың тонна болып отыр. Өткен жылғы жоспармен салыстырғанда көмірге қажеттілік 5,1 мың тоннаға төмендеген. Бұл көрсеткіш әрине былтыр газдандырылған 11 елді мекеннің нәтижесінде қалыптасты. Шерхан Дәкен, Ермек Кенжінбек, Айқын Ақпарат, Тараз.